Атырау шаһарына биыл 381 жыл, өңірде қала күні кеңінен тойлануда. Атаулы мерекеге орай сайыс ұйымдастырылды. Қызықты спорттық сайыс туралы тілші Гүлфәни Хамзи айтып береді. Жайық жағалауында әуелегенен, көтеріңкі көңіл күйдегі қалық, іс-шараның шымылдығы осылай ашылды. Ең әуелі шақар басшысы Қайрат Оразбаев атыраулықтарға ыстығы лебізін білдіріп, байқаудың маңыздылығын тілге тиек етті. Жылма-жыл атап жатқан қаламыздың туған күнінде келіп қалды. Бәріңізді қаланың туған күнімен құттықтағым келеді. Көк байрағы желбіреген еліміз биыл 30 жылдық тәуелсіздігіне 30 жыл болған мерейін тойлайды. Соның қарсаңында еліміздің әдемі дамып кеткен қаласының бірі Атыраудың да туған күні келіп қалыпты. Осы шараны біздер бірінші спорт жағымен ашайық деп едік. Сондықтан Байдарка мен Каноэдаға Атырау қаланың чемпионатын өткіземіз деген ойымыз бар. Соны Салтан Төтерде сіздермен бірге ашқымыз келіп тұр. Енді Байдарка мен Каноэ Қазақстанда дамуына Атыраудың үлесі бөлек. Кеңес одағының кезінде 54 жылы Қазақстанда бірінші құрылған қалалық команда Атыраудан болған. 55 жылы бірінші чемпионат өткен. Содан бері Кеңес одағының чемпионаттарда, Европа чемпионаттарда Атырауда өтіп жатыр. Рас, қазақстандық ескегесу спортының тарихы Атыраудан басталады. Байдарка және Каноэда ескегесу 1936 жылдан бері олимпиадалық спорт түрі саналғанымен, алғаш рет 1924 жылы олимпиада ойындарына ресми емес спорт түрі ретінде енгізілген. Өңірімізде 1955 жылы алғашқы ресми Қазақ ССР біріншілігі өткен. Осы аралықта өңірімізден еңбек сіңірген спорт шебері, бір Европа чемпионы, 3 олимпиада ойындарының қатысушысы, сондай-ақ 73 СССР және Қазақстан Республикасының спорт шеберлері түлеп шыққан. Қарасуды қақ жарып қайықта ескегесу спорта білек пен жүректі қатар талап етеді. Ерлермен қатар әйелдерде бақ сынайтын бұл спорт қайық пен ескектердің саны мен түріне қарай үшке бөлінеді. Қысқаша тарихы осындай. Турнирге оралсақ, шараға арнайы шақырылған ұстаз, еңбек ардагері Дола Қамза сайысты бастап берді. Сайысқа сақадай сай дайын тұрған спортшылар лезде қос ескектесіп жарыса жөнелді. Сәлден соң мәреге алға жеткен жеңімпаз да анықталды. Ну, дистанция нестандартная. Негізі мен 1000 метрлік сайыстарға дайындалып жүргенмін. Бұл 300 метрлік жарысты қиын болды деп айта алмаймын. Арақашықтық біздің стандартқа сай болмады. Екі күнге созылатын турнирге барлығы 50 спортшы қатысуда. Жалпы бұл қала күніне орай өткізілетін іс-шаралардың бастамасы. Демек, тұрғындарды түрлі қызық күтіп тұр.